Кәсіби техникалық колледждерді мүлікті сенімгерлікпен басқару шарты негізінде жекеменшік кәсіпорындардың қарамағына беру бүгінгі күннің талабы. Өзекті мәселенің мән-жайын талқылаған Оралдық кәсіби техникалық колледждер жетекшілері мен өнеркәсіп басшыларының ортақ пікірі осыған саяды. Батыс Қазақстан облысындағы 38 кәсіптік білім беру ұйымының 27-сі мемлекеттің меншігінде. Дуалды оқыту жүйесінде жұмыс істейтін 9 колледж өңірдегі ірі өндіріс ошақтарымен өзара іс-қимыл жасасу туралы меморандумға қол қойған. Орта кәсіби білім беру жүйесін бизнес қауымдастығының қолына бір жола беру арқылы бірнеше маңызды міндетті шешуге мүмкіндік бар. Ең бастысы іргелі кәсіпорындар болашақта түлектерді жұмыспен қамтумен қатар колледждердің оқу техникалық жабдығын да жаңғыртуға мүдделі болады, деді мамандар. Бүгінгі біздер қандай мамандарды әзірлейміз, болашақта бұл мамандар өзімізді еліміздің экономикасының дамуына өздерінің үлестерін қосу керек қой. Сондықтан өзімнің мекемем жайлы айтатын болсам, егер менің өзімде осындай мекемеге тіркелген білім беретін болса, мекеме, сонда мен өзі әдейі әзірлеп, қандай мамандар, қандай профильді, қандай деңгейді әзірлеу керек екен, оны мен өзім монитор етіп отырамын. Біз қазір дайындық жұмыстарын жүргізуіміз керек. Себебі қазір бәсекелік заман, әрине мемлекеттік тараптан қолдау болады. Себебі егер де қандай да бір жеке кәсіпкер біздің осы кәсіптік білім мекемелерін өзінің жеке түрінде алатын болса, әлеуметтік тапсырыс арқылы олар да өз ары қарай жұмысын мемлекет тарапынан көмек ала алатын мүмкіндігі бар.